Брокерлер қор биржасы түрлі еліктіруге тола, ақша әлемінде өмірлерін бәске тігу. Екі дос Руслан мен Таирдың ойламаған жерден биржалық алып-сату кезінде адамдармен тартысқа түсуін сипаттайтын финансист Играна Вылет атты кинокартина көрермендерге жол тартуда. Драма мен криминалға тола тың туындыда Асылхан Төлепов, Шыңғыс Капин басты рөлдерді сомдап шықты. Ал Шыңғыс үшін аталмыш картинадағы рөлі дебюттік болған. Бұл мен үшін басты рөлдегі алғашқы тәжірибем. Осыған дейін үлкен рөлді сомдаған емеспін. Эмоциям туралы айтатын болсам, бұл ішкі дүниемде сөзбен айтып жеткізе алмайтын сезім. Ал ойнаған кейіпкері туралы Капин былай деді. Өзімнің кейіпкеріме оң көзқараста қараймын, өйткені өмірде түрлі жағдайлар болып тұрады. Ал үлкен адамдармен жұмыс жасағандар міндетті түрде өз өміріне қауіп төндіреді. Таирдың әділдікке қандай да бір көзқарасы мен үміті болғаны қуантады. Режиссер Елена Лисасинаның айтуынша, бүгінгі күні қазақ киносына қосылған жаңа жанрдағы туындыға дайындық жұмыстары ұзақ жүрген. Сценарийді 3 ай көлемінде жаздық. Драфттың 3 нұсқасы болды. Кастинг өте ұзақ жасалды 3 ай көлемінде. Киноны 41 күн түсірдік. Өте көп кадрлар болды, және солардың барлығы дерлік фильмге кірді. Айтпақшы, Еленаның аталмыш кинокартинада сүйікті кейіпкері де бар екен. Ол герой Таир. Оны бізден естіген Шыңғыс Капиннің реакциясы осылай болды. Вау, я не слышал. Я. Актер Филипп Волошин болса, өз кейіпкерін былай сипаттады. Жағымсыз, жиіркенішті болды ма? Ендеше бәрі жақсы деген сөз. Олай болса, отандық кино өнімінен ерекшеленетін финансист Играна Вылет атты тың туындыны көруге асығыңыздар. Аталмыш кино ертең, яғни 4-ші қазаннан бастап, отандық кинотеатрларда көрсетіледі.